Бүгін халықаралық қайырымдылық күні. Мерекеге орай отандық жұлдыздардан кім қайырымдылықпен айналысатынын сұрап көрдік. Өзгеге көмек қолын созуда әдетке айналдырған қайырымды жандардың бірі актриса Айгүл Иманбаева. Өзімнің біреуге бір дүниемен, бір нәрсемен, бір ақшалай болсын, былай қандай жағдайда болсын көмектессе, мен ол менің өзімнің жүрегімде қалған дұрыс шығар. Анау жаман бергенін айтады деп, оның үстіне жаңа қайырымдылық деген нәрсені айғайламай-ақ та жасауға болады. Сол себепті мен ойлаймын, сол өзімнің мүмкіндігіңе қарай, өзіңнің шама-шарқыңа қарай, қандай мүмкіндіктер бар, қалай көмектесе аласың, сол барынша қолдан келгенше жасап жүремін. Бір қолын бергенді екінші қолын көрмесін деген ұстанымды ұстанады Айгүл ханым. Жақсылық жасауын жасайды, бірақ оны көпке айтып жарияламайды. Ал ньютондық жігіттер жақында ғана қайырымдылық концертінде өнер көрсеткендерін жасырған жоқ. Біздер қайырымдылық қормен көп айналысамыз деуге де болады. Бұл біздің бірінші емес, осы жақын арада Астана қаласында Хан шатырда кішкентай емес, үлкендей емес концерт қойдык. Толқын деген қыз қатты ауырып қалған, сол жерге бүткіл пауэрстарды және де көрермендерді, тыңдармандарды шақырдып өнерімізді паш еттік және де толқынға сондай көмек жасадық. Жарайсыздар, жақсылық жасауда жарысқандар жасасын.